857. Мынау ескі госпитальдар жарамайды. Төртеуін деймін да, кеңдетіп, соны алу керекпіз. Мынау деймін да, мынау бірінші әлемдік соғыс болған госпитальдар. Соны көргенде шошып кеттім. Жаңасын алайық, бәрін көрсетіп дайындаңдар тездетіп, иә. Оған жұмыс істейтін адамдардың несі, тізімі керек болып тұр. Мысалы, айтып едім ғой сізге, хирургтар болсын, реаниматолог, травматолог, мынау ең керекті адамдар солар болады сол уақытта. У вас должны быть тревожные чемоданчики. Более того, біз айтып едік қой, мына жерде мына складтарыңыз осы жақта ғой, иә? Жаңа айтып едік, иә. Сол складтың несін бұрынғыда өзгертіп жіберу керек. Өзгерту керек, бағанадан бері айтып отырмыз ғой. Мынау машине, мысалы, аптеканың машинесін айттық қой, иә. Аптека, керекті дәрілерді деймін, қаланың ішінде егер болып қалса, оны уақытысында жеткізе алмай қаласыздар. Кейін ана ғимараты қирап кетсе, түксіз қаласыз. Сондықтан керекті мына дәрілерді және сол машинені мына складтың қасында ұстау керек. Склад бұл қирамайды мына жақтағы. Я вот это. Коллеги, за этим надо следить. Если сейчас это же не игра же, это же мы же говорим, что реально, то есть, приближенные к боевым.